Құрметті педагогтер! Білім беру ұйымына мұғалім болып жұмысқа орналасу үшін сіздерге педагогының бос немесе уақытша бос лауазымына конкурсқа қатысу қажет. Конкурсты білім беру ұйымы өткізеді. Бос лауазымдардағы әр педагогке сағат саны педагогтың 1,5 мөлшерлемесінен аспауы керек. Жаңа білім беру ұйымы ашылған кезде, сондай-ақ оқушылардың белгілі бір контингенті жаңа білім беру ұйымына ауысқан жағдайда, оқушы орындарының тапшылығы, осы сыныптарда сабақ берген және сыныптық басшылықты жүзеге асырған педагогтерді жұмысқа орналастыру конкурстық рәсімнен өтпей-ақ ауыстыру тәртібімен жүргізіледі. Конкурс кезеңдері. Білім беру ұйымы конкурс өткізу туралы хабарландыруды келесі платформалардың бірінде жариялайды: интернет-ресурс, білім беру ұйымының немесе білім беруді басқару органының әлеуметтік желілердегі ресми аккаунттары, мемлекеттік органның ақпараттық жүйесі. Білім беру ұйымы конкурстың өткізілетін күні мен орнын айқындайды және конкурс комиссиясын құрайды. Бұдан әрі конкурсқа қатысуға ниет білдірген кандидаттардан құжаттар қабылданады. Кандидаттардың құжаттары Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрінің нөмірі 338 бұйрығы бойынша педагог лауазымдарының үлгілік біліктілік сипаттамаларымен бекітілген біліктілік талаптарына сәйкестікке қаралады. Конкурс комиссиясы қорытынды отырыс өткізеді. Конкурсқа қатысуға құжаттар 7 жұмыс күн ішінде қабылданады. Кандидат үшін құжаттар тізбесі. Конкурсқа қатысуға ниет білдірген кандидат конкурс хабарландыруында көрсетілген поштаға келесі құжаттарды электрондық немесе қағаз түрінде жібереді: конкурсқа қатысу туралы өтініш, жеке басын куәландыратын құжат не цифрлық құжаттар сервисінен алынған электрондық құжат, идентификация үшін кадрларды есепке алу бойынша толтырылған жеке іс парағы, нақты тұрғылықты мекенжайы мен байланыс телефондары көрсетілген, бар болса, педагогтердің үлгілік біліктілік сипаттамаларымен бекітілген лауазымға қойылатын біліктілік талаптарына сәйкес білімі туралы құжаттардың көшірмелері, еңбек қызметін растайтын құжаттың көшірмесі, бар болса, денсаулық сақтау саласындағы есепке алу құжаттамасының нысандарын бекіту туралы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің міндетін атқарушының 2020 жылғы 30 қазандағы бұйрығымен бекітілген нысан бойынша денсаулық жағдайы туралы анықтама, психоневрологиялық ұйымнан анықтама, наркологиялық ұйымнан анықтама, сертификаттаудан өту нәтижелері туралы сертификат немесе педагог-модератордан төмен емес қолданыстағы біліктілік санатының болуы туралы куәлік. Ағылшын тілі пәнінің мұғалімі лауазымына кандидаттар үшін пән бойынша шекті деңгейі кемінде 90% болатын сертификаттау нәтижелері туралы сертификатты немесе педагог-модератор немесе педагог-сарапшы немесе педагог-зерттеуші немесе педагог-шебер біліктілік санатының болуы туралы куәлік, бар болса, немесе кандидат CELTA, PACE A, Delta, Pass and Above немесе IELTS 6,5 балл немесе TOEFL IBT 60-65 балл сертификатын ұсынады. Кандидаттың толтырылған бағалау парағы. Тәжірибе жоқ кандидаттың бейне презентациясы кемінде 15 минут, ең төменгі ажыратымдылығы 720 да 480. Кандидат болған жағдайда біліміне, жұмыс тәжірибесіне, кәсіби деңгейіне қатысты қосымша ақпаратты, біліктілігін арттыру, ғылыми, академиялық дәрежелер мен атақтар беру, ғылыми немесе әдістемелік жарияланымдар, біліктілік санаттары туралы құжаттардың көшірмелері, алдыңғы жұмыс орнының басшылығынан ұсыныстар ұсына алады. Тізбедегі көрсетілген құжаттардың біреуінің болмауы құжаттарды кандидатқа қайтару үшін негіз болады. Білім беру ұйымы кандидаттың құжаттарын қабылдағаннан кейін 3 жұмыс күні ішінде сыбайлас жемқорлық қылмыс және немесе қылмыстық құқық бұзушылық жасағаны туралы мәліметтердің болуы не болмауы туралы Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің ақпараттық сервисі арқылы құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі уәкілетті органға немесе оның аумақтық бөлімшелеріне, сондай-ақ педагог мәртебесі туралы заңнаманы бұзу туралы сұрау салуды білім беру саласындағы сапаны қамтамасыз ету аумақтық департаментке жолданады. Қазақстан Республикасының қолданыстағы заңнамасына сәйкес жұмысқа орналасуға тыйым салатын сыбайлас жемқорлық қылмыс және немесе қылмыстық құқық бұзушылық Және немесе педагог мәртебесі туралы заңнаманы бұзушылық жасалғаны туралы мәліметтер анықталған кезде педагог кез келген кезеңде конкурстан шеттетіледі. Комиссия құжаттарды қабылдау аяқталғаннан кейін 5 жұмыс күн ішінде кандидаттар құжаттарының біліктілік талаптарына сәйкестігін қарайды. Содан кейін конкурс комиссиясы бағалау парағында кандидат көрсеткен балдарды есептейді. Ең көп балл жинаған кандидат конкурстан өткен болып есептеледі және білім беру ұйымының басшысына тағайындалуға ұсынылады. Балдар саны тең болған жағдайда кандидаттар әңгімелесуден өтеді, оның нәтижесі бойынша тағайындауға кандидат айқындалады. Педагогтердің үлгілік біліктілік сипаттамаларымен бекітілген және конкурстық комиссияның оң қорытындысын алған біліктілік талаптарына сәйкес келетін кандидатпен білім беру ұйымының басшысы еңбек шартын жасасады және жұмысқа қабылдау туралы бұйрық шығарады. Конкурс нәтижелері кандидатқа электрондық поштасына жіберіледі немесе өтініште көрсетілген телефон нөмірі арқылы хабарланады. Құрметті педагогтер, мектепке жұмысқа орналасу кезінде сәттілік тілейміз!